Биылғы жылы 4 айдың қорытындысы бойынша Қазақстан экономикасы өсу жолына түсті. Қабылданған шаралардың арқасында экономиканың ішінде қызметтер мен тауарлар өндірісінде өсудің оң қарқыны қамтамасыз етілді. Ағымдағы жылғы қаңтар-сәуірдегі ұлттық өндірістің өсу қарқыны плюс 0,7% құрады. Экономика қалпына келу серпіні өндірістің барлық салаларына байқалды. Жалпы ішкі өнімнің өсуіне шикізаттық емес секторы ең үлкен үлес қосты. Биылғы жылы 4 айдың нәтижесі бойынша өңдеу өнеркәсібінде өсу 7,7% құрады. Бұл соңғы 10 жылдағы ең жоғары өсу қарқыны.